Сыр өңірдің әлеуметтік-экономикалық дамуын айқындайтын макроэкономикалық көрсеткіштер бойынша оң тенденция сақталып отыр. Өткен жылдың қорытындысы туралы облыс әкімінің орынбасары Евгений Ким журналистерге баяндап берді. 2018 жылы кәсіпті өрістетуге барынша жағдай жасалған жыл ретінде есте қалмақ. Аймағымызда бұл бағыттағы жұмыстар былтырғыдан күшеймесе бәсеңдемейді. Биыл жаңа өндірістер мен жұмыс орындарын ашуға басымдық беріледі. Және бос жер телімдерін барынша бизнеске пайдалану мәселесі жіті назарда болмақ. Ғарыштық түсірілім анықтағандай, бүгінде облыс бойынша 740 жер учаскісі бос жатыр. Соның 600-ден астамы қала аумағында. Осы орайда игерілмей тұрған жер телімдерін аукцион арқылы сату көзделіп отыр. Я думаю, мы в феврале месяце. Алғашқы 100 жер телімін ақпан айында аукционға шығарамыз. Жер сатып аламын деген кәсіпкерлерді осы аукционға қатысуға шақырамын. Үйден шықпай-ақ, онлайн түрде немесе кәсіпкерлер үйі мен кәсіпкерлер палатасына келіп өтініш тастау арқылы жүргізілетін болады. Экономиканы әртараптандыру күн тәртібінен түспек емес. Былтыр Шиеліде тампонажды цемент жаңа қорғанда әк шығаратын зауыттар іске қосылса, биыл шыны зауыты ел игілігіне берілуі тиіс. Оның құрылысы инвесторлар арасында келіспеушілік салдарынан ұзап кеткені белгілі. Облыс әкімі орынбасарының айтуынша, қазіргі уақытта Орда Глаз компаниясы шетелдік екінші тараппен соттасуға әзірлік үстінде. Халықаралық арбитраж Стамбулда өтеді. Нам удалось в конце года договориться с китайской компанией Чентриуф. Жылдың аяғында қытайлық China Triumph компаниясы барлық жауапкершілікті өздеріне алып, жобаны американдықтарсыз аяқтау жөнінде келісімге келген болатынбыз. Алайда американдықтар жобаға қажетті құжаттар мен схемаларды бермеген соң, бұл мәселе қайта қаралып жатыр. Қытайлықтар өз күштерімен бастап, сәуір-мамыр айларында жобаны аяқтаймыз деп отыр. Әкімдік тарапынан барлық қолдау жұмыстарын жасап келеміз. 2019 жыл бұл зауытты ашамыз деген сенімдеміз. Жергілікті биліктің инвесторларды тартуға жаңаша серпін бергені байқалады. Аймағымызға ішкі және сыртқы инвестицияларды тартудың механизмін жасайтын пилоттық облыс ретінде таңдау түсіпті. Объем инвестиций в обрабатывающую промышленность у нас увеличился 2,9 раз. 2018 жылы инвестиция көлемі бізде 2,19% ұлғайды, ал ішкі инвестиция көлемі 2,15% құрады. Цифрландыру мәселесі де назарда. Электронды балабақша бағдарламасын енгізу нәтижесінде былтыр облыс бюджетінен 200 миллион теңге үнемделген. Себебі бағдарлама көмегімен бір бүлдіршіннің бірнеше балабақшада тіркелуі сынды деректер анықталған. Өткен жылы біз интернетпен мектептерді, медициналық орталықтар мен мемлекеттік мекемелерді қамтамасыз еттік. Барлық мектептерде 100% Wi-Fi орнаттық. Мектептерде 15200-ге жуық компьютер болса, соның 80096-сы талапқа сай келмейді. Сондықтан барлық мектептерді барынша компьютермен жабдықтадық. Өйткені цифрландыруда қарапайым компьютер интернетсіз елестету мүмкін емес. Аймағымыз мемлекеттік жекешелік әріптестікті тиімді қолдану бойынша алдыңғы қатардан көрініп келеді. Қазіргі таңда осы негізде 84 жоба жүзеге асырылды. Мәселен, биыл мемлекет жекешелік әріптестік негізі 200 орындық студенттік жатақхана, 600 орындық колледж, Қорқыт Ата әуежайының терминалын салу жоспарланып отыр. Және бір айта кетерлігі жыл еншісіне туризм саласын қарқынды дамыту мәселесі де кірді. Өткен жылы Қамыстыбас демалыс аймағы, Жаңақорған шипажайы мен Байқоңыр ғарыш кешені туризм саласына арналған республикалық картаға енді. Аида Мұхтар, Алина Параджан, Қанат Махамбетов, Иса Шарифов, Қызылорда телеарнасы.